Bugün tarihi gün. Tüsova Baykonur Garşaylağınan tarihtağı tunguş kino ekipaj garşka attandı. Olar kökte kürken film sürmekşi. Soyuz MS-19 kemesimen kökke kötelgen sürlüm tobu Halkaralık Garş Stansası'na attandı. Jospar boyunca jirge 17-ci kazan günü oralatın bolat. Kelesi bine material da tolğıraq. Байқоңыр дәл осы мекенде адамзат үшін алғашқы рет жұлдызға жол ашылған еді. Бүгін тұңғыш рет ғарышта түсірілетін кино экипаж көкке көтерілді. Экипажда ресейлік ғарышкер Антон Шкаплеров, актриса Юлия Пересильд және режиссер Клим Шипенко бар. Өнер майталмандары ғарышқа сапардың алдында бойларын қорқыныш пен күдік басқанын жасырмады. Десе де туындының сәтті шығуы үшін барын салуға дайын. Шынына келгенде, бұл біз үшін үлкен жеңіс. Біз ұзақ уақыттан бері түрлі сынақтан өтудеміз. Бұл үлкен жол, сондықтан да оңай болған жоқ. Жанымдағылардың барлығы бір ауыздан мені есімнен ауысты деп ойлайды. Бір уақытта әкем хабарласып, бас тартуымды сұрады. Ал анам болса, денсаулығымнан кінәрат табылып, сынақтан өте алмай қаламын деп ойлайды. Десе де, ғарышқа ұшамын деп бел будым. Әрине, қорқыныш бар. Біз үлкен істіндірудің алдында тұрмыз. Ғарышта түсірілетін көркем фильм атауы «Вызов» болмақ. Драма ғарышкердің өмірін құтқарып қалу үшін орбитаға ұшқан дәрігер әйел туралы. Әзірге фильм жайлы белгілісі осы ғана. Қалғаны құпия күйінде. Бұл жобаны маған ұсынған сәттен-ақ фильмнің сәтті шығуына кірісіп кеттім. Туындының идеясы мен сценарийін жетілдіру үшін бар күшімізді салдық. Әрине, ол туралы ашып айта алмаймын. Ол құпия. Біз фильмнің сценарийін соңғы сәтке дейін жетілдіріп отыратын боламыз. Осы жоба арқылы өзіміздің ойымызды көрермендердің жүрегіне жеткізе алсақ деймін. Жауапкершілікті толықтай сезінемін. Оңай емес, бірақ маған осылай ұнайды. Ұшырылым сәтті өтті. Оларды шығарып салуға арнайы қонақтар мен отбасы мүшелері, ғарышкерлер мен бақ өкілдері қатысты. Экипаж ғарышта 12 күн болады деп жоспарланған. Бекзат Аманов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.